Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтушы. Фильм Хорватия еліне келе жатқан Бет есімді әйелді көрсетуден бастау алады. Ол өзінің демалыс күндерін осында тұратын құрбысы Кейтпен бірге өткізейін деп шешіпті. Діттеген жеріне жеткенде таксист Зейн оған өз визиткасын қалдырады. Мүмкін керек болып қалар деп. Құрбысының жақсы апартамент жалдағанын көрген Бет қатты таңғалыста. Бет орналасып алғасын өзінің Лондонда балалармен қалған күйеуімен байланысқа шығады. Ал кейін сәнденіп құрбысы екеуі қала орталығына қарай аттанды. Көңіл көтеру үшін. Кейт құрбысына өзінің бұрынғы күйеуімен айырылысып кеткенін айтады. Сөйтсе Кейт күйеуін көзіне шөп салып жатқан жерінен ұстап алған екен. Ал қазір күйеуінің кредиткасын пайдалана отырып, өзін ештеңеден шектемей көңіл көтеріп жатыр екен. Оның сөзін қолдаған Бет те қазір өзінің күйеуімен қарым-қатынасында қиындықтар пайда болып жатқанын мойындайды. Ол күйеуінің тарапынан салқындық сезінуде екен. Соңғы уақыттары күйеуі оған мүлдем көңіл бөлуді қойған. Есеп-шотты төлейтін сәт туғанда Кейт бұрынғы күйеуі кредитканы бұғаттап тастағанын анықтайды. Ол ашуына мініп күйеуіне айқайлап береді. Есеп-шотты Бет толтырғасын олар барға қарай аттанады. Осы жерден өздеріне еркектер табу үшін. Такси ретінде Бет кешегі визиткасын қалдырып кеткен Зейнді шақырады. Әңгіме барысында олар Зейннің Сириядағы соғыстан қашып келген қашқын екенін біледі. Қазір ол өз күнін көру үшін таксист ретінде көреді екен. Олар барда көңіл көтеріп отырғандарында оларға екі еркек көңіл аударады. Бірнеше минуттан кейін олар кештерін жалғастыру үшін төртеуі Кейттің үйіне қарай бағытталады. Келесі күні есіне келген Бет уақыттың тал түс болғанын байқайды. Құрбысын атап шақырған, алайда ол жоқ, тіпті кешегі жігіттер де жоқ. Ол не істерін білмей кішкене күте тұрайын деп шешеді, бірақ құрбысы пайда болмайды, ал телефоны өшірулі. Ол үй иесі Себастьянға барып сұрайды, бірақ ол құрбысын көрмеген екен. Еркек қыздардың кеше үйге еркектер алып келгенін білгенде оларға айыппұл салады. Бет құрбысының жоғалғанына арызданып полицей Павличке барады. Алайда олар заң бойынша 24 сағаттан кейін ғана адамды жоғалған деп таниды екен. Павлич оны сабырға шақырады, мүмкін құрбыңыз қайда пайда болып қалар деп. Бет кешегі барға барайын деген, алайда мекенжайды білмейді. Сондықтан ол таксист Зейнді шақырады. Ол бұл жерден кешегі еркектер жергілікті Люк және Матео есімді эскортниктер екенін біледі. Соған қарағанда оны құрбысы Кейт жалдаған секілді. Бүгін Бет Лондонға қайта оралуы қажет болатын. Бірақ ол құрбысын таппайынша Лондонға оралмайын деп шешеді. Сондықтан ол күйеуіне қоңырау шалып, өзінің осында бірнеше күн қала тұратынын айтады. Күйеуіне оның ойы ұнап тұрған жоқ, бірақ оның басқа таңдауы жоқ. Бет интернет беттерінен кешегі еркектерді іздеп тауып, олармен кездесу ұйымдастырады. Алайда олар Бетті көрген бойда ол жерден қаша жөнеледі. Зейн еркектердің бірін қуып жетіп, оны қинауға кірісті. Ол Кейтпен түнгі 3-те қоштасқандарын, кетер кезінде оның сөмкесін ұрлап кеткендерін айтады. Бірақ олар содан кейін Кейтті көрмеген екен. Бет құрбысының сөмкесін қайтарып, қайтадан полицей бөлімшесіне қарай бағыт алады. Зейн одан бұл істі ол туралы атамауын сұрайды. Өзінің визамен мәселесі болғандықтан полицейлермен байланысқысы келмейді екен. Бұл жолы істі өз қолына детектив Ковач алады. Медициналық анализ тапсырып болған Бет құрбысының бұрынғы күйеуіне қоңырау шалады. Таңғаларлығы Джей Кейтпен сөйлеспегеніне 2 апта болғанын айтады. Бет сол кеште оның кіммен ұрысуы мүмкін екенін түсіне алар емес. Ол үйіне оралғанда жалға алу уақыты біткенін біледі. Сондықтан оған пәтерді босату қажет. Қуанышқа орай Себастьян оған өзінің арзандау апартаменттері бос екенін хабарлайды. Төмендегі апартаментке орналасқан ол қатты шаршағандықтан ұйықтап кетеді. Ол түн ортасына есіне келіп қайтадан құрбысын іздеуге кіріспек. Ол өзіне көмекке Зейнді шақырады. Енді көлікке отырай берейін деген. Алайда осы сәтте оның күйеуі Роб пайда болды. Ол Бет үшін уайымдағанын, сондықтан қыздарын қалдырып, оған көмектесу үшін осында келгенін айтады. Ал кейін түн жарымында таныс емес еркектің көлігіне отырмақ болғаны үшін оған ұрсады. Өйткені бұл еркек қауіпті қылмыскер болуы мүмкін ғой. Кенеттен ол полицейлерден қоңырау алады. Сөйтсе оның құрбысының мәйітін судан тауып алған екен. Алайда оның қандай себеппен су астына батып кеткенін анықтау үшін тергеу жүргізу қажет. Бет құрбысының өліміне не себепкер болғанын білгісі келеді. Сондықтан қалада анализ нәтижелері шыққанша қала тұру туралы шешім қабылдады. Ал күйеуі Роб болса Лондонға қарай жолға шығып кетті. Ол мәйітхана қарай бағыт алып, сөмкенің ішінен телефонды тауып алып, құрбысының бетімен телефонды ашады. Ол Кейтке соңғы қоңырау шалған алған күйеуі Роб болғанда өз көзіне сенбейді. Ары қарай хаттарды оқыған Бет Кейттің Робмен құпиялы романы болғанын біледі. Тіпті Кейт Робтың Кейтті тастап оған үйленгенін қалаған екен.
Келесі күні Бет күтпеген жерден құрбысының өліміне басты күдіктілердің біріне айналады. Сөйтсе екеуінің де қан құрамынан бірдей есірткі табылған. Одан бөлек бармен олардың бір-бірімен ұрысқандарын көріпті. Бет өзінің ешқандай есірткі қабылмағанын айтқысы келген, бірақ полицейлер оның сөзіне сенбейді. Сондықтан ол Зейнге орын алып жатқан жағдайлардың бәрін айтып беріп, одан көмек сұрайды. Ол өз кезегінде Кейттің әдейі оның агрессиясын тудыру үшін сусынына есірткі салуы мүмкін екенін айтады. Кейт осы арқылы Беттің күйеуінің көзіне шөп салғанын ұйымдастырғысы келген секілді. Ол дереу күйеуіне қоңырау шалып, олардың арасындағы барлығын білетінін айтады. Робтың Кейтпен қатынасы болғанын мойындаудан басқа таңдауы қалмайды. Келесі күні күтпеген жерден полицейлер Беттің Кейттің өліміне басты күдікті ретінде тұтқынға алады. Сөйтсе олар Беттің артына бақылау орнатып, оның албандық мафияларға қатысы бар Зейнмен кездескенін суретке түсіріп алыпты. Одан бөлек олар оның күйеуінің Кейтпен қатынасы болғанынан жақсы хабардар. Олардың ойынша Бет Зейнді Кейтті өлтіру үшін жалдаған. Алайда полицейлердің Бетке қарсы айғақтары жеткіліксіз болғандықтан көп өтпей оны адвокат қамаудан босатып алады. Не орын алып жатқанын түсініп те үлгермеген Бет үйіне оралғанда Зейнді көреді. Еркек оны Себастьян үйге кіруге рұқсат бергенін айтады. Бет одан оның албандық мафияға қандай қатысы бар екенін сұрағанда, Зейн оған өзінің Сириядағы оқиғасын баяндап береді. Сөйтсе ол Сирияда дәрігер болып бір баланы құтқарып қалған екен. Ал ол баланың әкесі албандық мафияның лидері болған. Ол баласын құтқарып қалғанның рахметі ретінде оның кез келген қалауын орындауға дайын екенін айтқан. Осылай ол Зейнге Еуропаға заңсыз қоныс аударуға көмектескен. Зейн ол мафиямен байланысы осы жерден аяқталғанын түсіндіріп береді. Бетті мазалап тұрған бір сұрақ бар. Полицейлер қайдан Робтың Кейтпен байланысы бар екенін білген. Ол бөлмеде камера орнатылған мүмкін екенін түсінеді. Сондықтан бөлмеде Себастьян пайда болғанда байқатпай оның қалтасынан кілтті ұрлап алады. Ал кейін сол кілтпен Себастьянның жеке бөлмесіне тап болады. Расымен де әр бөлмеде камералар орнатылған екен. Себастьян осы арқылы жалға алушыларды аңдып отырады екен. Ол бейнені кері айналдырып, үйге экскортниктерді алып келген сәтке ауыстырады. Сөйтсе Беттің еркектермен еш байланысы болмаған екен. Ол келе салып төсекке жатып қалған. Ал қалған екі еркекпен Кейт көңіл көтерген екен. Ал Кейт әжетханаға қарай кеткен кезде әлгі еркектер оның жеке заттарын ұрлап қашып кеткен. Бет олардың артынан қуып көлікке отырыпты, бірақ бірнеше сәттен кейін қайта оралған басқа көлікпен. Осы сәтте бөлмеге Себастьян кіріп қалып, оны итеріп жіберген Бет ол жерден қашып кетуге тырысуда. Алайда ол полицейлерге барады деп қорыққан Себастьян оны ұстап алып, бұны қауіпсіздік мақсатында орнатқанын, бейненің бәрін өшіретінін айтады. Одан қатты қорқып қалған Бет оны итеріп жіберіп қашып кетеді. Есік алдына шыққан ол Зейнді көреді. Оның көмегіне мұқтаж екенін айтқан әйел онымен бірге таксопаркке қарай бағытталады. Алайда осы сәтте ол теледидардан өзіне полицейлердің ізденіс жасағанын көреді. Ол дереу кеше бейнеге түсіріп қалған жүргізушіні тауып алып, одан кеше Кейтті қайдан апарғанын сұрайды. Жүргізуші Кейтті полицей бөлімшесіне апарғанын айтады. Жүргізуші Беттің полицейлер іздеп жүрген қылмыскер екенін байқап қалып, дереу мұнда полицейлерді шақырады. Бірнеше сәттен кейін мұнда полицейлер көлігі пайда болады. Павиштің көлігін көрген Бет, бұның кешегі Кейтті әкеліп тастаған көлік екенін байқайды. Зейн Беттің қашып кетуіне мүмкіндік беру үшін полицейлердің назарын өзіне аударды. Алайда Беттің артына түскен Павич оны қуып жетеді. Осы сәтте Бет Павичке оның Кейтті өлтіргенін білетінін мойындайды. Павич оған жақындай берейін деген, алайда шалынып кетіп құлап сол жерде мерт болады. Таңертең Ковач Бет оған тағылған айыптардың бәрі алынғанын хабарлайды. Сөйтсе олар Себастьянның камерасын пайдалана отырып Кейтті өлтірген Павич екенін анықтапты. Түн жарымында Кейт полицей бөлімшесінің сөмкесін ұрлап кеткеніне арыздану үшін келгенде жалғыз Павич қана болған. Ол Кейтті пайдалану үшін оған тиісе бастаған екен. Алайда ол қарсы болғанда басына соққы беріп, суға лақтырып жіберген екен. Бет Зейнге көрсеткен көмегі үшін бар рахметін айтып, онымен қоштасып Лондонда оралады. Ол мұнда келе салысымен күйеуімен ажырасады, бірақ оған қызымен көрісіп тұруға мүмкіндік береді. Сондай күндердің бірінде ол қызын Робтың үйіне алып келеді. Ол көлігінің кілті қайда екенін сұрағанда, Роб күртешесінің қалтасында екенін айтады. Күртеше қалтасынан кілтті алып жатқанда, ол сол күні оған Кейт сыйлаған алқаның тасын тауып алады. Ол бәрін бірден түсініп Ковачқа қоңырау шалып, Павиштің Кейттің өліміне қатысы жоқ екенін айтады. Ал кейін күйеуіне оралып, Кейтті өлтірген кім екенін білетінін мойындайды. Роб бірден оған бәрінің кездейсоқ шыққанын айтып түсіндіріп көруге тырысады. Ол әйелінің олардың қарым-қатынасы жайлы білгенін қаламапты. Кейтке қатынасымызды құпияда ұстайық дегеніне қарамастан, ол тыңдамаған.
Сондықтан ол сол түні онымен жолығу үшін Хорватияға келген екен. Кездесу барысында Кейт Робтың Бетпен ажырасуын талап еткен. Роб оны қаламайтынын айтып, оны кездейсоқ итеріп жіберіп, оның басы тасқа соғылып, ол сол жерде өліп кетіпті. Ол Кейттің өлі денесінен құтылу үшін оны суға тастап жіберген. Роб бәрінің кездейсоқ шыққанын, оны өлтірмек ойы болмағанын айтып ақталуда. Алайда Кейт бәрінің кеш екенін, олардың әңгімесін Ковач тыңдап тұрғанын көрсетеді. Бірнеше сәттен кейін мұнда полицейлер келеді деген кезде Роб оған шабуылдамақ болады. Бірақ оған тойтарыс берген Бет қызын алып ол жерден кетіп қалады. Ол сыртта кетіп бара жатқанда қалай бір топ полицей көлігінің Робтың үйіне қарай бағыт алып бара жатқанын байқаймыз. Бүгінге осы. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.